Сәлем достар, сендермен мен Артман достар. Бүгін бізде Free Fire'дан, яғни Free Fire'дан мен сендерге өзімнің жетістіктерімді көрсетемін. Кеттік. Вот ты. Қазір шат. Ой, шықты. Шыққан кезде бірден мына қыз шығады. Мен сіздерге оны қызды мен, яғни білесіздер, бұны мынадан алуға болады. Не? Достар, бұны 5 деген, яғни мына 180 кристалды сіздер 3 рет айландырсаңыздар, сіздерге мына сияқты бас киімнен екеу түседі, немесе үшеу түседі. Сол кезде сол бас киімді аласыздар да, жаңағы ауыстыратын жері бар, сол ауыстыратын жерге барып ауыстырасыздар. Ал кеттік, мен персонаждан бастайын. Менде персонажда Окунг бар, Мако бар, Антонио бар, Каролана бар, Магил бар, Тимур бар, Никтика бар, Келли бар, Омелвия бар ма, Эндрю бар, Форд бар, Эва бар, Адам. Адам деп қойғанға мынаны. Сосын мынадан төртеу алынбаған, Хайтко, София, Максим, Лиза деген төртеуін енді алатын боламын. Қазір енді мен сіздерге складымдағы киімдерді көрсетейін. Складымда менде қыздарда мынандай бас киімдер ғана бар. Ал мынандай бас киім бар. Яғни мына білетін шығарсыздар. Мына бас киім, екі бас киімді білесіздер. Мынау бар ақшамен айландыратын, теңгемен айландыратын ғой, содан алған. Сосын мынандай киімдер бар менде. Мынада көп уақытша қыз. Ал мынандай сымдар бар, сымдардан 2 уақытша. Мынау шахай әжіппей. Мынау аяқ киім. Аяқ киімдерден бар, аяқ киімдерден мынау уақытша екен, Басқа картадан мынандайдар бар. Мынадан 42 күнге, мынадан 12 күнге дейін. Мынандайдан екеу бар, менде екеу қалды. И потом мынандайдан тағы да зат алуға болады екен. Сосын енді мен коллекция дейма, сондағымды көрсетейін. Міне бұл фоннан міне мен көп фондарым бар. Енді 8 фон бар екен менде. Аватар деген. Бұлдан көп, менде енді бұл жетіп жатыр. Күнде бір аптада біреуін ауыстырам, енді мынауған келді. Сосын сумкада менде тағы 8 бар. Бір аптада біреуін немес болып отырам. Ал мына өлген кездегі шығып тұратыны мен ең жақсы көретінім осы. Сосын парашютта менде 8 бар. Мынау ең күштісі, бірақ мынадарды мен бір аптада бір ауыстырып тұрам. Доска деген мынандай сырғанақ болады, аспанда осымен сырғанап түсесің. Білесіздер бәрдеріңіз, осыда менде тағы да 6 бар. Мен аптасында бір аптада біреу істетем. Мынау рожик, яғни қаруда менің көп уақытша. Мынау уақытша, мынау да уақытша. Мынау бар, сол жаңа скейм мылтық, жаңадан шыққан. Мынандай мылтық, мына 7 күнге бар екен ғой. Мына 2-3 күн, мынау 13, мынандай қылыш. Бомба, мынандай 2 бомба алам. Сосын көліктің скейні мынандай. Енді мотоциклдің скейнен аламын. Сосын мына жаңағы эмоция, мынандай эмоция бар. Бұл эмоцияда көп бәрінде бар, мынада бар. Мына эмоцияда бар. Бұл эмоцияны алу оңай. Яғни 500 кристалл донат етсеңіздер, сіздерге осы эмоцияны береді. Бұны көп біледі, ал мысықта мынандай төртеу бар. Мен енді мысығымның, яғни мынандарын ашып тастағам, бірақ не мынау. Достар, міне қазір мен сіздерге ұлдардың киімін көрсетейін. Бұлдардан Окунгта жоқ, бұндан аласылаш, Окунг тынышсыз. Окунг деп тынышсыз. Міне мынадан көрсетейін. Складқа кіреміз. Складта міне бірінші шапка шығады, мынада шаналдар бар. Мына уақытша. Мына көзілдіріктен мынадар бар. Міне ұлдықы мынандай. Мына ұлдықы бар менде. Міне мынаны да алуға болады. Жоқ, мынау емес. Мынау, осы. Ал аяқ киімнен мынау екен мынанкі. Мынанкі бір сотты көрінеді аяқ киіміші. Сотты мен аяқ киімінен мынаны. Осыны қоям кигіз аяқ киіміне. Осы жарасады біраз. Басқа ештеңе жоқ.
Енді талай ойын ойнағаннан кейін шығады деп ойлаймын. Ал ендеше сау болыңыздар. Егер менімен ойнағыларыңыз келсе, мына жерде тұрған номерді, міне мына номерді сіздерге жіберіп беремін. Ссылкаға қалдырамын, сол арқылы кіріп мені қосып ойнаңыздар. Хей, Қазақстан, сендермен Гартмон. Сәлем достар дегенде ғой. Достар, бүгін мен төтенше жаңалық айтамын. Бұл жаңалықта мен блогер емеспін. Қайтадан ойынға көштім. Бұл ойын GTA емес, Minecraft емес, қайта Free Fire мен PUBG. Мен Free Fire'дағы қазіргі скиндарымды көрсетемін. Сол осы видеоның астына скиндарымды көресіздер. И потом сол скиндарды көргеннен кейін маған комментариямен лайк басыңыздар. Ал скринда тағы да менде персонаждар бар. 4-ақ персонаж қалды, менен алынбаған. Сол 4 персонажды алсам болды. И потом ең соңғы мақсат мастерге жетем. Мен алмаз 3-ке көтерілгем, сосын кейін қайтадан платина 3-ке түсіп қалдым. Неге десеңіздер, әдейі түстім. Мен сол бастаған шапта ғана болған. Сол алмаз 3-ке көтерілгем, достарым ойнады, мен телефонымды сөйтіп алмаз 3-ке көтерілдім. Өзім ойнаған кезде топ 10-ға жетудің өзі маған мұң болған болатын. Сондықтан әдейі түсіп, қазір өзім қайта көтеріліп жатырмын. Ал сен неге видеоны, яғни блогер тастап ойынға келіштің, неге өзгере бересің десеңіздер, маған бұл ойды достарыммен, сабақтастарым салды. Сенің персонаждарың мен скиндарың жақсы ойса, Free Fire'дан стрим жасау, видео түсірсең, подписчиктерің көп болады дегеннен кейін, мен сол ойға келдім де өзгерттім. Енді мен өзгермеймін, алам болмаңыздар. Егер сіздер осы менің видеоны көргеннен кейін менімен бірге ойнағыларыңыз келсе, яғни мені подарок алғыларыңыз келсе, онда мен Free Fire'дағы атымды осы комментарияның астына жазамын да қойып қоямын. Соған кіресіздер, мені қосасыздар. И қосқаннан бірге ойнаймыз, танысамыз дегендей. Танысқанда енді дос боламыз. Сондықтан достар, кіреміз, ойнаймыз. Free Fire'ды жандырамыз, қазақ Free Fire'ды дамытамыз. Ал мен өте қатты ойнай алмаймын. Ең күшті ескерту осы. Мен өте қатты ойнай алмаймын.